Тікелей эфирде жаңалықтар. Атырау облысына қарасты Индер ауданында қара құрт қаптады. Бұған дейін төрт түлікке сүрекше жабысқан зиянкес енді адамдарды шаққан көрінеді. Салдарынан өңірде екі бала ауруханаға түскен. Мамандар ол жәндік Индер ауданына кең тарап кетті деп дабыл қағып отыр. Атыраулық әріптес тақырыпты тарқатып айтсын. Бір аптадан бері шаруалардан маза қашты. Себебі ұлы жәндік төрт түлікке шауып тыным бермеген. Әсіресе ойсыл қара тұқымы оңбай зиян көріпті. Мәселен, аудандағы 97 түйенің 17-сі өлген. Шырпыр болған шаруалар биліктен көмек сұрап ұлау жұмыстарын жеделдетсе дейді. Өйткені жайылымдардағы мал басы қара құрттан қырылып барады. Қара құртпен жылдан жылға көбейіп келатыр. Мысалы, былтырғы уақытта июль айында шықса, биыл уже май айында шағып атыр. Сондықтан бұл енді өте бір күрделі мәселе, алдын ала улау керек па? Бір енді күндіз малыңды түгендеп барып қарап келесің, малың тұрады, түнделік уақыттарда қозғалатын секілді. Сосын жаңағы құлындар, сосын жаңағы асылмен жататын жерге жатып қалатын малдар болады, аунап жатады түйелер көбіне. Вот сондайларда көп мәселе, шағу мәселесі туындап отыр. Енді осыған бір улау мәселесін ойластырса басшылыққа. Улы зиянкес төрт түлік мал түгілі адамға да шауып зиян келтіруде. Мәселен, күні кеше екі жасөспірім ауруханаға түскен. Дәрігерлер дереу алғашқы көмек көрсетіп аман алып қалды. Реанимация бөліміне қабылдадық екі баланы. Екеуінің де жағдайы келгенде ауыр болды. Жаңағыдай шаққан орны ауырып, ұйып, қолын қозғай алмай, аяқтарын баса алмай қалды. Тершеңдік болды. Жиі демалу, ентігу болды. Соған байланысты реанимация бөліміне алдық балдарды. Екеуі де жағдайлар жаман емес, қазіргі кезде екеуі де бөлімшеге аударылды. Қазіргі жағдайы қалыпты жақсы, бір баланы үйіне шығардық. Қазір Индер ауданында улау жұмыстары басталған. Жағдай тұрақты, ал төрт түлігіне зиян келген шаруаларға көмек көрсетіледі дейді жауаптылар. Индер ауданы бойынша қазіргі таңда қара құрттың мәселесі бойынша тұрақталды. Қара құрттан алысу мәселесі бойынша, алдын алу шаралары мәселесі бойынша қазіргі таңда ветеринария мамандар осы шаруа қожалықтардың және жеке заңды тұлғалардың қораларын дезинфекция жұмыстарын жүргізу үстіндеміз. Қазіргі таңда мал иелеріне айтарымыз, малдарыңызды жіті қадағалауда, бақылауда ұстауларын өтінеміз. Күні сұған сайын қара құрттың өкшеуі береді дейді мамандар. Сондықтан жауаптылар шаруаларға мал басына бақылауды күшейтіп, қара құрт шаққан жағдайда дереу медициналық көмекке жүгіну керектігін айтады. Жәнібек Қалым, Жұлдыз Қайрат, Бархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан.